Chevrolet Labo көліктері Қостанай қаласында құрастырылған, қозғалтқышы мен қосалқы бөліктері де Қазақстанда жасалған. Бұл техникалар облыстық бюджет есебінен сатып алынды. Су жаңа көлікті облыс әкімі Ермек Маржықбаев өзі тізгіндеп көрді. Қазіргі уақытта бұл көліктер инфекциямен күрес жүргізуде. Дезинфекциялауда таптырмайтын күш. Үйлер мен аулаларға кіріп шығуға да өте ыңғайлы екен. Общая партия порядка 10 машин. Жалпы 10 көлік сатып алу жоспарланған. Қазір оның 4-ау жеткізілді. Тағы 6-ау бар. Сыйымдылығы 800 текше метр. Шағын және ыңғайлы. Көшелер мен тұрғын үйлердің арасын дезинфекциялауға арналған көліктер өте қажет. Дезинфекциялауға арналған 10 көліктің алғашқы 4-ауы облыс орталығына және қалған 6-ауы індет ошағы тараған аудандарға жіберілмекші. Айта кетейік, облыс орталығын дезинфекциялау шаралары 25 наурызда басталған. Бұған тазалық коммуналдық кәсіпорнынан 2 техника мен бірнеше жұмысшы, сондай-ақ 100-ден астам әскерилер тартылған. Ерболат Серікбай, Ермек Махметов, Алмас Абдуақасов, Көкшақпарат.